Ирак пен Левант ланкестік тобы Масул қаласының 30% өз бақылауында ұстап отыр. Бұл туралы Ирак федералды полициясының өкілі мәлімдеді. Айтуынша, қазір шаһарда шамамен 1,5 мың содыр бекініп жатыр. Дегенмен үкімет әскері оларды жан-жақтан қысымға алуда. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше, наурыз айында Масулдағы соғыстан 100-ден бейбіт тұрғын қаза тапқан. Айта кетейік, 2014 жылдан бері содырлардың бақылауында болған Масул қаласын азат ету операциясы өткен жылдың қазан айында басталды. Қазір шаһардың шығыс бөлігі толықтай үкімет әскерінің қолына өткен. Ендігі майдан батыс аудандарда аудандар үшін жүріп жатыр.